Әр тынысымызда біз Алланың зікірін ойласақ, реті келген жерде ғибадатымыздың санын көбейтіп, Аллаға амалымызды арттыра бергеніміз жақсы болады. Соның бірі ораза. Мысал үшін, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кей уақыттарда аналарымызға айтады, бірдеңелерің бар ма? Тамақ. Жоқ. Иден ана сойым дейді. Олай болса, мен ауыз бекіттім. Яғни күн сәске болып қалды. Жетін ештеңе жоқ. Сол күн бекерге кетпеу үшін бәрібір жейтін тамақ жоқ, аузын бекіте салады. Сол сияқты нәрсе бізде де болса, жаңағы мені дәл мына енді бірақ мына завал болмай, мына күн тал түске барып қалмай ертерек. Мысал үшін енді сағат 11-12-ге шейін ішпей жемей тәбетіміз болмады тамаққа дегендей. Болмаса кешегі тамақтың бір себебі бар. Міне сондай уақытта әр қарай күн бекіре кете ма? Ауыз бекіте сал болды. Кешке ауызда аша бересің. Сонда бір күн амалға жазылып қалады. Ал сондай неменен ауыз бекітіп тұрса, оның қабыл бола берсін дейміз. Басқа жағын енді оны Аллаға тапсырамыз. Аллах Тағала өзі әрбір бәнденің Яума түбілі сараир дейді Құр'ан-ы Кәрімде. Сырлар ашылатын күн. Сіздің жасырған сырыңыз ешкімнің сыры ішінде қалмайды, әшкере болады. Ол кезде ешкімнің құпиясы қалмайды. Ол құпия Аллах пен бәнденің арасында бола ма? Алла мен бәнденің арасында болады. Ал бірақ кейбір бәнденің нелері бар. Құдай Тағала ол бәндесіменен бетпе-бет бір нетіп, оны қабылдап. Сен мынандай істедің, мынандай нәрселер болды. Бірақ соған қарамай, мен саған мынау мәртебені лайық көрдім ақыретте, міне дәрежең мынау, сені кешірдім дейді. Міне сондай хабар болғанда, мынау жан шығып, сонда ауыр халде жатқан адамдарға сондай хабар болады кейбіреулеріне. Білет. Сонда сол адам нұрланады. Қонғаннан. Нұрланады. Мен оны екі адамнан білемін. Бірі, біздің Беловаттағы Жолдашәлі бар ғой. Менің жолдасым, досым, Алла рахмат қылсын. Сол кісі өлерінде менің неге шыққан жаңағы жұртқа сөйлеген сөздерім неше түрлісін балдарына неге салдырып алып, өлгенше соларға тыңдап құлақ асып жатты дейді. Ол кейін немересі айтты. Қайтыс болатын кезде бір әдемі көзбен қарады дейді. Енді оны мен түсінбеймін дейді. Алланың мұғжизасы шығар дейді. Бір қызыл шырайланып, сондай әдемі көзбен қарады дейді. Содан кейін қайтыс болды дейді. Нұрланған. Оның кейін Төлепбекті білесіздер ғой, ана обкомда жұмыс істеген. Назарбек. Сол айтты, мен бәйбішесі ауырып жатқанда мені шақырып дем салдырды. Бірнеше күн барып дем салды. Сонда бір күні барсам, бір әдем болып отыр о кісі. Нарттай болып, өң құлпырып,
ойпырмай бұл кісі жақсы болып отыр ғой, айығып кетермеген дедім. Сөйтсем, нұрланып отыр екен ғой. Қайтыс болды арқасынан. Сонда айтты дейді, қайтыс боларынан бұрын. Сөйтіп шалын шақырып алып келіңіз. Мынау алтын, күміс, Қонаевтың қолынан алған талай нәрселері бар, сыйлықтары. Солардың бәрін алдына қойып, қыздарына, келіндеріне таратайын деп отыр екен. Соны мен сізден рұқсат сұрайын деп отырмын, мыналарды таратамын мына балдарға. Сонда айттым дейді, ай, мүлік сенікі, не қылсаң да өзің білесің ғой? Жоқ. Сіз бас иемсіз деп айтты дейді. Сіздің рұқсатыңыз керек оған. Ал осындай сөздерді қазіргілер айтама. Міне сөйтіп арқасынан жаңағыдай болып отыр. Нұрланған. Алла рахмет қылсын. Кімге де болса. Ал бірақ мен мың жерде мінен Құдайды танимын, бәрін білемін деп сайрағанмен, оның барлығы жинап келгенде бір мәртебе ла илаха иллаллах дегенге теңеспейді. Естеріңізде болсын. Ол иман болмайды. Müslüman adam ömründe bir mertebe La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip kelime geltirip farz. Ol turala İmam Hasan radıyallahu anhu ana joğarғы akimçilikten boyta salap bir yerde oturады eкен. Оларды қуғындаған ғой. Кейін İmam Hasan şehit болды. Сөйтіп бойта салап отырған жеріне пайғамбарымыздың шафағаты туралы хадис бар екен. Сол хадисті сұрап имам Хасанның алдына келді. Адамдар. Сөйтіп еді, ол айтты. Мен бұл хадисті айтқан адамның өзіне жұмсайын сендерді. Сендер анасқа барыңдаршы. Сөйтіп, ол не дейді, одан кейін маған келіп айтыңдар деді. Кетті. Бұл кісілер барғанда, ол кісі сәске намазын оқып жатыр екен. Бітірдім, отырып кейін бұларды қабылдады. Сізге сол шабағат туралы хадисті сұрау үшін келдік. Сіз осыны айтқан екенсіз ғой? Иә, айтқам. Енді соны бізге айтып берсеңіз. Сонда ол кісі айтты. Мен деді, пайғамбарымыздың осы шапағатты айтқанын естігем деді. Қиямет күні жұрттың барлығын махшарға жинап, сауал жауап болатын кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сәждә қылып жатады екен. Сонда Аллах Тағала
Ey dostum Muhammed, basыңды көтер, не сұрайсың? Ey жаратқан Алла, менің үмметімнен басқа сұрайтыным жоқ. Сөйтіп, соларға шапағат қылдыр деп Алладан сұраймын дейді. Сөйтіп, қанша нелерді жәннатқа өткізіп келем дейді. Одан кейін тағы сәжде қылып жатады екен. Одан Аллах Тағала, ей Мұхаммед, басыңды көтер. Не сұрайсың? Үмметіме шафаат қылдыр, сұрайым. Сонда қанша күнәкар болған, басқа болған үмметтеріне шафаат қылуға рұқсат беріледі екен. Соларды өткізіп келеді. Үшінші рет сәждеге жатады. Ауыр қылмыскер болған, күнәкар болған. Сондай бәнделерге ара түседі екен. Сөйтіп, Құдай Тағала сонысын қабылдап, қаншаларын құтқарып келеді екенде. Деді. Олар. Сонда деп ана кісі сол анасының айтқан сөздерін мына жақ келіп айтты ғой. Тыңдап отыр. Бұл деп отыр. Сонда олар бізге айтқаны осы деді. Сонда имам Хасан айтты. Мен сендерге қайтып маған келіп айт дегенім сол еді. Мен ол кісінің ауызынан бұдан 20 жыл бұрын естіген бұл хадисті. Ол кісі сендер арқаланып кетеді дедім ме, арқасын кеңге салып, 4-ші рет сәжде қылып жатады ғой деді. Аналар шулап ойбай тақсыр-ау, соны айтыңыз. Сонда жаңағы 4-ші сәжде қылып жатады. Сонда Құдай Тағала сұрайды, Мұхаммед, басыңды көтер, не сұрайсың? Ей жаратқан Алла, өмірінде жарық жалғанда бірақ мәртебе Ла илаха иллаллах Мұхаммаду Расулуллах деп айтқан болса, соларға шапағат қылдыр деп айтады. Сонда Аллах Тағала өз жалалаты, ұлы құдіретімен ант ішіп айтады екен. Мен өз ұлы құдіретімен ант етіп айтайын. Егер жарық жалғанда шын пейілімен, несімен, көңілмен Ла илаха иллаллах Мұхаммаду Расулуллах деген болса, солардан жақтан босат деп айтады дейді. Сонда ең ақыры сол кәлима айту да бізге қажет болып тұр. Жаннатқа кіруге кілт болып тұр ғой. Шайтанның жаңағы 1999-ын аздырамын деген нәрсесіне Аллах Тағаланың менің соншалық кеңшілік жасаған. Сонда енді бір мәртебе Ла илаха иллаллах Мұхаммаду Расулуллах айту сол қиын болды ма? Ал енді Құдай біледі, кейбіреуінің көкірегінде ол кәлима айту бар ма жоқ па, тілмен айтты ма, немен айтты. Бірақ бәрібір кәлима айту керек. Онсыз мұсылман болмайды. Онсыз иман болмайды. Абу Ханифа кәлимату шахадатайын деген. Өз мазхабында екі шахадат болмай, шахадат куәлік, екі куәлік болмай, иман емес. Алланың бірлігін мойындау, пайғамбарының, Расулының хақтығын мойындау.
Осы екі нәрсесіз дұрыс емес иман дейді. Міне осындай